Астана процесінің 4-ші раундында бекітілген меморандум сериялық дағдарысты реттеуге оң ықпал етеді. Маңызды құжат сұрапыл соғыстан көз ашпаған халыққа гуманитарлық көмек көрсетуге де жағдай жасайды. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің кезекті брифингі барысында Парасат жүйелі зерттеулер институтының директоры Нұрсұлтан Ахмедия хабарлады. Сарапшылар, Ресей, Түркия және Иран мемлекеттерінің делегациясы Сирияда бірнеше қауіпсіз аймақ құруға уағдаласқанын тілге тиек етті. Оғатуды, тоқтатуды, бақылаудың үш жақты механизмін құру жөнінде келісімге келу үлкен жетістік дейді жиында сөз алғандар. Бұл ретте Астана процесінің Сириядағы қантөгісті тоқтату жолындағы шоқтығы биік. Осы арқылы еліміз халықаралық саясатта өзін әділ менеджер ретінде таныта білді дейді сарапшылар. Осыған дейін Астанадағы келіссөздердің төрт кезеңі өткізілген болатын. Онда біз тараптардың қақтығыстағы бейбіт түрде шешуге мүдделі екенін көріп отырмыз. Қазақстан-Сирия қақтығысы басталған уақыттан бері сириялық қақтығысты тек бейбіт сұхбат жолымен және бітімге келу арқылы шешу мүмкін екендігін атап өткен болатын.